бейне де бейне бір сағымға айналып кете барды. Енді мұрағаттарда сақталып, тасбаға таңбаланған тарих қана қаяу түскен көңілге жұбаныш болмақ. Оныншы мамыр. Бұл күні алтын маңдайлы арда азаматымыз мәңгілік мекеніне аттанды. Артында қалған ұрпағы мүйізі қарағайдай асқарынан айырылды. Бар қазақтың қабырғасын қайыстырып, жігерін жастып, өзегін өртеді. Алланың ісіне амал бар ма? Сембіғали Әлімбековтей парасаты биік тұлғаның жарқын жүзі сағымға айналып, келместің кемесіне мініп кете барды. Алыстаған сайын биіктейді. Айлар алмасып, жылдар көшін жылжыған сайын олардың даналығы мен даралығы ерекшелене түседі. Ел жұрты сағынады. Халқы қадір қасиетін, адамгершілігі мен көрке мінезін асқақ тұтады. Сембіғали Әлімбеков өзінің ел жандылығымен, қойдан қоңыр биязы мінезімен ел жадында жатталған жан. Сембіғали Әлімбеков 1940 жылы Өзбекстан жерінде дүниеге келген. Атасы Арасай қария өз заманының озық ойлы азаматы болған. Атамекеннен жырақта жүрсе де, балаң шағынан төл әдебиетімізбен салт-дәстүрімізді санасына құйып өскен. Бауырлармен қатарласып жинаған бала күндегі сол білімі өмір жолында азық болды. Өсті, өнді, азамат атанып, ел үшін еңбек етті. 1957 жылы мектеп бітіріп, бойын болаттай бекем болған бозбала Семей қаласындағы ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу техникумына оқуға түседі. Еңбек жолын 1959 жылы жолдамамен Шымкенттегі әйгілі Қаракөл зауытында қатардағы жұмысшыдан бастап, өзінің қайтпас қайсарлығымен барлық баспалдақтан өтіп, зауыт директоры қызметіне дейін көтерілді. Ал 1987 жылы Қазақстанда алғашқы Италияның Джиза фирмасымен бірлескен Қазақ-Итал Қаракөл кәсіпорны құрылды. Сол мекеменің бас директоры болып тағайындалып, өнеркәсіптің көк жиегін кеңейтті. Сонымен қатар, 1992 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев оңтүстікке келген сапарында кәсіпорынның жұмысына жоғары бағасын беріп, бұл мекеменің республикадағы шетел инвесторы қабылдаған алғашқы кәсіпорын екендігін атап өтті. Облысқа сапармен елбасымыз келетін болды. Оқысының бағдарымасында сәйкес жаңағы тұңғыш президентіміз Қазақ-Итал Қаракөл деген заводқа бару керек болды. Сол заводта мен ол кезде ұлттық қауіпсіздік комитетінде департаменттің басшы қызметінде істейтін едім. Сондықтан жаңағы осындай елбасы келген кезде алдын ала жаңа зерттейтін болмыз. Жаңа кәсіпорында мен бардым, сөйтіп басшылармен бірге осы ағамызбен таныстым. Ағамыз үлкен тұлға екен, үлкен әсер қалдырды. Сөйтіп сол мекемеге елбасымыз барды, сөйтіп барлап көрді, ағамызбен кездесті, сөйтіп өзінің үлкен оң бағасын берді. А
Атақта сатып алуға болады, бірақ абыройды сатып алуға болмас. Бұл Сембіғали Әлімбековтің өмірлік ұстанымдарының бірі. Себебі халықты қағиданың қасиетін, ата-баба өсиетін ұстанып, ар мен абыройдың мерейін асқақ ұранына айналдырды. Ел ағасының қанына сіңген бұл қайраткерлік қасиетін үзеңгілес достары есінен шығарған емес. Но ағамыздың бір үлкен қасиеттерінің бірі, мен ағамызбен бір әңгілесіп, ол кісіге ұсыныс жасадым. Аға, осындай еңбегіңіз бар, сізді осындай жаңағы орденге ұсынса, соны сіз орденді алсаңыз, оның алатын жолдары бар. Сөйтсем, ол кісі маған бүйтіп айтты. Жаға, деді, ол атақты сатып алуға болады, деді, бірақ мына абыройды, дейді, сатып алуға болмайды, деді. Сөйтіп сондай сөйледі. Одан кейін ол кісінің бір тағы бір қасиеттері, мынау біздің Қазақстан туралы, мынау көршілес болсын, басқа болсын, бір жаңағы теріс сөздер, жаман сөздер айтады ғой, соған ол кісі намыстанып, ол кісі жаңағы отан сүйгіштігін, жаңағы ондай дұрыс емес деп бізге айтып, уәж айтып, олардың ондай істеп жатқаны дұрыс емес, біздің отанымыз осындай, біздің отанымызды жаңағы үгіттеп ол кісі айтып, Қазақстан осындай егемендік алды, Қазақстан осындай өзінше өзгеше орны бар, ерекше орны бар, экономикасы ерекше, сөйтіп жаңағы намыстанып, біздің Қазақстан туралы бір теріс пікірлер айтқан кезде, ол сондай жаңағы біздің көзімізше бізге ақыл айтып, түсіндіріп, мұны осындай отан сүйгіштігін көрсететін еді. Сембіғали Әлімбеков жан баласын жанарынан жазбай танып, тез түсінетін, талапшыл, сырлы сұхбаттас, парасатты пікірлес, асқан сабыр есетін. Күн мен түн мен санаспай еңбек ететін іскер және ізденімпаз Сембіғали қарияның жанары әркез шуақ шашып, мейірім тұнып тұрушы еді. Әрбір қазаққа жақынындай бауырмалдық танытып, жанына жылылық ұялататын. Арда заматтың орнына бүгінде ойсырап тұр деп еске алады дос жарандары. Сембіғали ағамыз енді үлкен тұлға болатын. Нағыз қазақтың ер жігіттеріне тән қасиеттер болады. Салмақты, көп сөйлемейді, майда шүйдеге араласпайтын тұлға үлкен азамат етті. Сосын енді бір жегін сөздің артында жүрмейтін, біреуге өтірік уәде бермейтін, біреудің көңіліне тиетін артық сөз айтпайтын қасиеттер бар еді. Мен көп араласым, ол кісіні 91 жылдан бері білетін. Ол уақытта осы оңтүстік Қазақстанда бірінші рет осы кісі халықаралық, былайша айтқанда, кәсіптік орталық ашты, фирма. Қаз Итал Қаракүл деп аталатын тұғын. Кейін пенсияға шықты. Жұрттан қолынан келген көмегін аямайтын. Адал жан еді. Ол ғалым болу бір тіл, ал енді үлкен адам болу ол екінші мәселе. Өте абыройлы қызмет атқарды. Осы облысымызда мал шаруашылығының дамуына еңбек еткен қызметкерлердің, азаматтардың ең биігінде тұратын солардың ұстазы осы Сембіғали Әлімбеков.
Кеңес дәуіріндегі Қазақстан бойынша қаракөлдің елтірісін елейтін жалғыз қазақ италық қаракөл зауытында сол кездері жылына мыңдаған елтірі алғашқы өңдеуден өтіп, жылына 2 миллион дана қаракөл терісі шетел асатын. Бұл зауыт Әлімбеков Сембіғали ағамыздың басшылық істеген жылдары республикадағы алғашқы шетелдік кәсіпорындармен келісім шартқа отырып, өндіріс өрген жайған кәсіпорынға айналды. Қазақ қаракөл өнімдерін Санкт-Петербург, Франкфурт биржаларында аукционға салып, еліміздің дамуына сүбелі үлес қосты. Ауыл шаруашылық ғылымдарының кандидаты, Қызыл ту, еңбек ордені, ерен еңбегі үшін медалі және Шымкент қаласының құрметті азаматы атағын иеленген ел ағасы Қазақстанның дамуына сүбелі үлес қосты. Өзінің өнегелі өмір жолында адами асқақ қасиетін жоғалтпаған жанның тұлпар тектес тұлға болып қалыптасуы тал бесіктен бастап еңбекке бейім болып өскені. Тағдырдың тарам-тарам жолындағы тайғана қия шатқалдардан батыл өтер тұста таймас табан, мұқалмас төзім, мазасыз бейнет қорлық, парасатты білім ауадай қажет. Міне, осы жолда жетістікке жанкештілікпен жеткен жанның ерліктерін елі ешқашан ұмытпақ емес. Жақсы кісен. Енді өмір солай, біреу ерте, біреу кеш кетеді деген. Жасамаған жасын көрмеген қолым, балдары, Рабиға қарындасым, енді Рабиға кішкене салмақ, өзі хозяин, өзі хозяйка, өзі ана, ата, өзі ене болып отыр. Соған зор денсаулық тілеймін. Досым жатқан жер жай, топырақ торға болсын. Мен былай айтар едім. Дүние қарап тұрсаң шолақ екен, адамдар бір-біріне қонақ екен. Дәрияның жарға соққан толқынында бір күні қолым бұлап қалады екен. Сөйтіп қолымызды бұлап қалдық. Сембіғали Әлімбеков 1966 жылы Рәбиға анамен отау құрып, алтын асықтай ұл мен күміс қасықтай төрт қызды дүниеге әкелді. Құлынынан танылған тұлпар, қатарынан оза шапқан арғымақтың 80-нің сеңгіріне қадам басқан тұста ақтық демі таусылған өкінішті. Артында асыл әкенің ізін аңыз етіп, тұяғы қалды. Бірақ та төр басында ақ маңдайы жарқырап отыратын отағасының орны бүгінде ойсырап тұр. Енді 81 жаста, Құдай берген жаста жақсы жас, Құдай иман берсін дейміз. Үлгі алдық. Балаларымыз өзіміз сол кісіге ұқсасақ деп армандадық. Өзімізді өзіміз тәрбиеледік. Яна бар, Рабиға жеңгеміз бар. Ол кісі де үлкен азамат. Алып ана деп білемін. Енді мынау бұл қыздар, енді мынау асқар үлкен азамат. Осы жігіттерге Құдай өмір берсін дейміз біз бүгін. Сембіғали Әлімбеков оңтүстік Қазақстан облысында ізі қалған, тарихында қалған үлкен азамат деп білемін. Ең алғашқы осы біздің оңтүстік облысы ғой енді. Одан кейін Шымкент қаласындағы алғашқы шетел мемлекеттермен бірлескен кәсіпорында осы ағамыз құрған.
ол құрған кезде жаңа Италиядан инвестор тауып, Италия деген өздеріңіз білесіздер, жаңағы Еуропаның ең бай мемлекеттерінің біреуі, сөйтіп бірлескен кәсіпорын құрып, осы кәсіпорын біздің Шымкент қаласының экономикалық дамуына үлкен үлес қосты. Қомақты жаңағы салық түсті, қаланың бюджетіне ауқымды жаңағы бюджеттер түсіп, дамуына үлкен әсер етті. Сол кезде біздің ағамыз өзінің іскерлігімен, өзінің осындай жаңағы адамгершілігімен көзге түсіп, ұйымдастырып, сол жұмысты ала қойды. Одан кейін айтып кететін, ағамыз тағы инвестиция мәселесімен айналысты. Көп шетелдің мемлекеттеріне барды жаңағы, ақшқа барды, Францияға барды, Австрияға барды, сөйтіп сол жақтан инвесторлар тауып келіп, осы біздің қаламызда көптеген бірлескен кәсіпорындар пайда болды. Олар да жаңағы бюджетке үлкен көмек берді. Сөйтіп ағамыз өзінің жаңағы осындай іскерлігімен, одан кейін көп жаңағы мына Қазақстанның, әсіресе мынау Шымкент қаласының оң имиджі болсын деп үлкен жұмыстар істеді. Сембіғали Азамат өз әулетінің берік діңгегі, қара қазығы еді. Ол өз шаңырағының ғана емес, жұртының да жүгін қайыспас қара нардай көтере білген азамат. Сембіғали ақсақалды өз кіндігінен тараған ұрпақтары ғана емес, бүгінде қатары сиреп қалған үзеңгілес замандастарда сағынышпен еске алады. Адамдық асыл қасиетін тілге тиек етіп, бір өмірге жетерлік мектеп деп те санайды. Мәдениеттілігі бар, үлкен мәдениеттілігі. Мына адамдарды, жаңа үйіне келген адамдар күтіп алу, оларды шығарып салу, сұхбаттасу, одан кейін еш уақытта басқа бір өзінің достарын, туысқандарын, өзінің әріптестерін ешқандай жамандамайтын, бәрін жақсы сөз айтатын. Біз соған қуанатынбыз. Мен ағамыздың мынау жоқтығына қиналып жүрміз ғой. Сондықтан ағамыз бізге бағыт бағдарлама беріп, әр уақытта жаңағы өзінің жылы сөздерін айтып, одан кейін жаңағы ол кісінің семьясын үлгі тұтып, солай жетіспей жатыр бізге. Әр уақытта біз оны еске аламыз. Одан кейін осы жаңағы ресторан келген кезде ағамызды көріп, әңгімелесіп, сұхбаттасып, әр уақытта нәр алып, сөйлеп, қуанып жүретінін шын айтсам. Тәуелсіздікке алғаш қол жеткізген жылдары кәсіпкерліктің қазанында құрыштай қайнап шыққан азамат әр қазағым жалғызым дейтұғын ел ағасы еді. Уақыт үнімен тілдесіп, керуенмен бірге көшкен ол қашанды қайырымдылық пен қайсарлықта, адалдық пен адамгершілікті ту етіп, кішілігі мен кісілігін тең ұстай білді. Сембіғали Әлімбеков текті тұлғалардың ұрпағы. Тегі мықты ағаның шыққан тауы да биік. Өрге өрлеген өмір иесі, абыройлы және шоқтығы биік беделді жан. Әрине, өмірлік тәжірибесі мен өнегелі еңбек жолы жастарға үлгі өнеге іскер азаматты сума жалға қимайсың. Бірақ артында өшпестей із қалдырғаны көңілге демеу. Бүгін міне ағамызда қайтпас сапарға қимас көңілмен шығарып салғанымызға да жыл толды. Жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын.